Ал өскемендік балақайлар кәдімгі текшелерден, яғни итальяндық мозаика стилінде президенттің портретін жасап шықты. Сабақтан соң арнайы орталықта бас қосатын мектеп оқушылары бұл идеяларын жүзеге асыру үшін бір аптаға жуық уақыт жұмсапты. Енді өз қолдарынан шыққан ерекше туындысын тұңғыш президент мұражайына тапсырғылары келеді. Бұл оқушылардың жасы әртүрлі, бірақ мақсаттары бір. Тұңғыш президент күніне орай елбасының портретін кубик Рубиктен құрап шығару. Олар үшін ең қызықты әрі жауапты сәт. Тіпті бұған 6 жастағы Ералы да жан тәнмен кірісіп кеткен. 400 кубик уақыт көп кетті. Біз тұрыстық. Балалардың ықыласы ерекше. Әлихан бұл топтағы ересектердің бірі. Сондықтан текшелермен қалай жұмыс істеу керегін жақсы біледі. Бізге қағаз береді ол үшін. Ол жерде оның қайтып қалуын, портрет қайтып қалуын жазып тұрады. Мысалы, ол жерде крестик ақ болып, оның шеттері көп болса, оны сөйтіп сол жерге қарап құраймыз біз. Одан кейін оның бәрін схемаға қарап, бәрін қоямыз. Елбасына осындай сыйлық жасау туралы идеяны оқушылар бірден қолдапты. Содан болар барлық қиындықты еңсеріп шықты, деді балаларды дамыту орталығының жетекшілігі. Осы идеяны айтқан кезде балалар құлшына кірісті. Елбасына сыйлық жасаймыз деп бір-бірінен асып түсуге тырысты. Тіпті сабақтан соң ерінбей келіп портретті толық аяқтап шыққанға дейін атсалысты. Біздің түсірілім тобына балалардың бұл шығармашылық жұмысын бірнеше күнге бөліп түсіруге тура келді. Өйткені 20-дан астам оқушы күніне 3 сағаттан 1 аптаға жуық уақыттарын бөлді. Бастапқыда 1-ші желтоқсанға дейін үлгермей қаламыз деп алаңдапты. Алайда бүлдіршіндер жарады, бәрі сәтті шықты. Мен ойлаймын, президент осыны көргенде күлмейді, бірақ қуанады. Енді өскемендік жас өнерпаздар өз туындыларын тұңғыш президент мұражайынан көргісі келетіндерін жасырмады. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, 24 кезеді.